Достар, енді тағы бір тегпен танысақ. Ол тег енді жаңа біз парақшамызға сурет қостық. Енді видео қосу мәселесін қарастыруға болады. Мен қазір парақшаны қайта ашайын. Және осы жердегі мағлұматтарды кішкене қайта қарастырайық. Яғни бұл жерде қарап тұрсаңыздар, міне біз жасаған парақшада сурет пайда болды. Және біз осы HTML тілінің бірнеше тегтарын тексеріп көрдік. Енді видео қосу мәселесіне келетін болсақ, онда видео қосуда тегтар және атрибуттарды қарастыру керек. Олай болса, мен бірден осы видео қосу мәселесін қарастырайын. Енді сіздерде тағы да сұрақтар туындап жатқан шығар. Мынаның бәрі әдемі емес әзірге, және оны болашақта қалай жөндеуге болады деген. Енді оның барлығын сабақты өту барысында келешекте кішкене дұрыстаймыз деген ойдамын, және көрермендерге жақсы көрінетін әдемі сайттың жасаудың барлығын қарастырамыз. Енді бұл HTML сабақтарының бастамасы болғандықтан осы тегтардың барлығын бір жағынан жаттап, бір жағынан танысу мақсатында сізге ұсынып отырмыз. Олай болса, видео материалды қосу, видео медиа файлды қосу мәселесін қарастырайық. Notepad++ та ашамын, және осы жерге бізге қажетті тегтарды енгіземіз. Ол тегтар бізде қандай? Енді біз мына жерге сурет енгіздік, және мына жерде бізге кейбір мағлұматтар бар. Олай болса, осы қатардың астына видеоны қосу мәселесін қарастырсақ қалай болады? Олай болса, мен қазір осы жерге бізге қажетті тегті жазамын. Ол тегтің аты бізде видео деп аталынады. Және мен осы тегті қазір бірден жабамын. Және осы жерге сіздерге қажетті тегті ұсынып отырмын. Енді бізге қажетті тағы да мағлұматтарды енгізу керек. Ол мағлұматтар осы видео тегтің, яғни видео тегінің қажетті атрибуттары. Және де бұл тегтардың соңғы уақыттарда осы HTML5 нұсқасымен бірге келген нұсқасы. Және сіздер осы сайтыңыздың қолданушыларына видео файлды, егер оларда дұрыс көрсетілмесе, яғни ескі браузер, немесе оларда HTML5 нұсқасын ұстамайтын браузер болуы мүмкін, сондай ақ Internet Explorer-дың ескі нұсқалары мүмкін, сол жағдайда сіздер өздеріңіздің сайтыңыздың қолданушыларына мына жерге осы видео туралы ақпарат берсеңіз болады. Яғни сіз оларға, мысалы, браузерді жаңартыңыз деген сияқты ескертулер жазуыңыз мүмкін. Міне, мен видео файлды қарау үшін браузеріңізді соңғы нұсқаға дейін жаңартыңыз деген ескерту жаздым. Және ол осы қолданушыларда, егер видео файл жүктелмеген жағдайда, бізде осы ескерту сөзі шығады. Енді видео файлдың өзін қалай қосамыз деген сұраққа келсеңіз, ол жерде бізде тағы да атрибуттарды және осы видео тегінің атрибуттарын қолданамыз. Ол үшін біз тағы да бұрышты жақшаны ашамыз, және осы жерге қажетті тегтің атрибутын жазамыз. Ол бізде source деп аталынады. Яғни бұл source тағы да бір тегтің түрі. Одан кейін бізге осы видеоның орналасқан жерін ұсыну керек. Ол бізде қайда орналасқан? Яғни мен жаңа өзіміздің жұмыс үстеліндегі HTML және CSS папкасына HTML кіріспе сабағы ретінде бізде видео файл бар. Сол файлды мен қазір көшірмесін жасап қойдым. Және бұл видео файлдың форматы MP4, яғни MP4. Сондай-ақ мен сіздерге айтарым, осы интернет аумағында көп деген файлдардың форматы негізінен MP4 форматында болады. Және енді MP4 форматында деп айта алмаймын жалпы, бірақ осы көп браузерлер осы форматтағы видео файлдарды оңай жүктейді және танысуға мүмкіндік береді. Сондықтан мен мысал ретінде осы видеоны алдым, және оны біздің сайтқа орнату мәселесін қарастырамыз. Олай болса, мен осы файлдың атын жазамын, және ол бізде HTML intro. Олай болса, мен қазір жазайын. Және біз осы жерде форматын ұсынамыз, яғни бізде MP4. Сондай-ақ біз бұл жерде тағы да атрибутты қолданамыз. Ол бізде атрибуттың аты, мысалы, қандай файл ұсынып отырғанымызды көрсету керек, яғни бізде ол видео файл. Ол үшін біз type атрибутын қолданамыз, және осы жерге керек мағлұматтарды енгіземіз. Ол бізде, яғни, видео, соның ішінде MP4. Енді бұл мағлұматтарды бізге сақтау керек. Яғни мен осы тегтің барлық көлемін жабамын, және бұл бізде енді толыққанды бір элемент болады. Сондай-ақ бізде видеоның биіктігі және оның қалай ойнатылатыны туралы мағлұматтар енгізуге болады. Ол мағлұматтарды біз былай енгіземіз. Яғни видео сол атрибут тегтің ішіне, жақшаның ішіне жазамыз. Оның атрибуты, мысалы, width алдында көргендеріңіздей. Және мен осы жерде видеоның ұзындығын YouTube сайтының видеосымен сәйкестендіріп аламын. Яғни көп жағдайда осы қолданылатын видеолардың ара қатынасы
көп жағдайда 15 те 9 солай болып жатады, мен солай аламын. Яғни 640 пиксель ол видеоның ұзындығы болады, ал оның биіктігі бізде мысалы 360 пиксель деп жазуға болады. Мен қазір онда 360 пиксель деп жазамын. Және бізге тағы да бір атрибутты енгізуге болады. Ол атрибуттың аты controls деп аталынады. Мен қазір соны теремін. Және бұның сізге не беретінін қазір түсіндіремін. Яғни мен барлық мағлұматты жаздым. Біздің, яғни видео файлды қосамыз. Және оның ұзындығы 640 пиксель болады. Биіктігі 360 пиксель. Және бізге басқару құралдары, мынау басқару құралдарын қояды видео файлға, осы Google Chrome-да қалай берілсе, соны қояды. Және бізге видео файлдың орналасқан жері, және оның, яғни видео файлдың типі. Енді бізде ол MP4 файлы, сондықтан мен қазір мынаны сақтау нүктесін басамын, және біздің браузерді жаңартамын. Міне, көріп отырғандарыңыздай, бізде қазір Google Chrome-да осы видео файлдың нүктесі пайда болды. Және бұны егер мен ойнату нүктесін басу керек, сол үшін маған Controls нүктесі дұрыс жасаған керек. Ал менде қазір ешқандай мына жерде басқару құралдары шықпады, сондықтан мен қазір қайта жүктеп қарастырамын. Яғни мен мына жерде үтір қоймауым керек, сондықтан үтірді жоямын, одан кейін қайтадан сақтау нүктесін басамын және браузерді қайта қосамын. Енді қарап отырсаңыздар, бізге Google Chrome-ның өзінің бірге келген, яғни басқару құралдары келді және бізде видео файлдың мына төмен жағында пайда болғанын көріп тұрсыздар. Егер мен бұл жерде ойнау нүктесін басатын болсам, мына файл қазір жүктеледі және ойнатылып жатқанын көресіздер. Енді бұл файлдың дауысын мен сіздерге болашақта қоспауым мүмкін, себебі бұл сабақты алдыңғы бірінші сабақтардың бірі және ол сіздерге таныс деген ойдамын. Олай болса видео қосу шынында оңай және енді тағы бір нәрселерді таныстырып кетейін. Яғни мына жерде Controls деген ол не екен, не үшін керегін түсінді деген ойдамын. Яғни мына жерде басқару нүктелері бізге қажет, яғни видеоны қосу, оны тоқтату, сондай ақ дауысын жай қою, немесе дауысын шығару, немесе бүкіл экранға үлкейту. Енді мен әзірге Escape нүктесін басамын және біздің видео файлдардың пайда болғанын көріп отырсыз. Тағы да айта кететін нәрселер, мысалы мына жерде loop деп отырғаны, мысалы видеоның егер соңына баратын болсақ, қазір мен видеоны соңына дейін ойнатсам, және ол видео соңына жеткен соң басынан қайта басталу керек. Яғни міне қарап отырсаңыздар, қазір 7 минут 42 секунд, енді аяқталғанын күтеміз, және көріп отырсаңыздар, ол бірден қазір видеоның басынан жылжып кетті. Сондай ақ тағы бір мына жерде басқару құралын енгізуге болады, ол бізде мысалы autoplay деп аталынады. Яғни ол осы видеоны сіздің браузеріңізді ашқан көрермендер болса, осы браузерді жаңартқанда осы видео бірден қосылады. Қазір мен егерде осы файлды бірінші сақтамай тұрып браузерді жаңартсам, онда видеоның әлі қосылмағанын көресіздер. Яғни бұны видеоны көру үшін біздің көрермен өзі мына жерде play нүктесін басу қажет. Ал егерде мен осы autoplay атрибутын енгізіп сақтау нүктесін бассам және осы браузерді жаңартсам, онда бізде міне қарап отырғандарыңызда видеоның автоматты түрде өздігінен ойнай басталғандығын білесіздер. Енді бұл сіздерге кейбір жағдайда қажет болуы мүмкін, кейбір жағдайда қажет болмауы мүмкін. Сондықтан көп жағдайда мысалы сіздерге осы файлдарды алып тастауға, яғни болады. Яғни оны қалағанда қолданушылар өздері қосады. Енді әзірге түсінікті деген ойдамын, сондықтан келесі сабақтарда кездескенше.